ал ауыл партиясы не дейді мемлекеттік қызметкерлер кеңседе отырып құр статистика жүргізгенше қалық арасына шығып ауыл ауылды аралау керек сонда ғана кемшін тұстар көзге ауыл партиясының төрағасы Алибек Таев осылай деп министрлерді жылы кабинетінен жиі шығып тұруға шақырды оның айтуынша ә, цифрлық даму министрлігінің қазақстандағы елді мекендердің 93 интернетпен қамтылған деген ақпараты күмән тудырады партия белсенділері елорда маңындағы алта ауылды бақылап көрген екен барлығында да интернетке қосылу проблемасы бар тіпті кейбір ауылдарда интернет тұрмақ мектеп жоқ болып шықты ауыл партиясы ауылдардағы интернет сапасына алаңдаулы өткен аптада ұйымның белсенді мүшесі ақмола облысын аралады жай аралаған жоқ еліміздегі ең ірі төрт оператордың байланысын тексеріпті мінекей екі телефонның ішіне біз төрт оператордың сим картасын жүктедік тура дәл осылай біз қазір ауылдарға тоқтап байланыс сапасын тексеретін боламыз ол үшін телефонға арнайы қосымша жүктелген бағдарлама арқылы қай ауылда қай оператордың жылдамдығы жоғары екенін анықтады сондай ақ тұрғындардың пікіріне құлақ асты былай ауыл негізі ауылға келсек бірақ ауылда мына жаңа ауыл жақта интернет ұстамайды өйткені қамтамасыз етілмеген интернет қалай мына жерде интернет бізде слабый слабый интернет жоқ та ғой бізде енді сапасына көңіліңіз көнший ма өзіңіз жоқ сол ашпайды ғой өткен аптада цифрлық даму инновациялар және айрағарыш өнеркәсібі министрі елімізде 6500-ге жоқ жуық елді мекеннің 4751-не интернет желісі жеткізілген жарелады. бірақ бұл статистикамен ауыл партиясының төрағасы келіспейтінін айтты жалпы қазақстан бойынша 93 те бес пайыз ауылдық елді мекендерде интернет бар деген ақпарат берген 7,5 миллион халық интернетпен пайдаланып отыр деген ақпарат берді осы ақпаратқа сенігі болад өкінішке орай ондай ақпараттар өтірік ақпарат деп есептейміз әли бектаев әлгі сауалнамаға иек артып отыр бас шаһардың төңірегінде жүргізілген мониторингтің қорытындысы көңіл көншітпейді әрине жағдай мәз емес қаладағы зәулім үйлер ішіндегі қуысы көп бөлмелерге интернетті жеткізіп жатқан шақта осы ашық ешқандай бөгеті жоқ мия даладағы ауылдардың үйлеріне осы байланыс түрін қамтамасыз етпей жатқанымыз үлкен ұят өлімнен ұят күшті ауыл партиясының төрағасы жауапты министрлерге жылы кабинетінен жиі шығуды бұл ретте креслода отырып қағаз парақтамай ауылды аралап нақты мәліметтерге көз жеткізсін деп кесіп айтты қанша кабинетте көп отыра берген сайын сонша қағаз оларды жей береді болмасам олар қағазды жей береді былайша айтқан кезде сондықтан біздің министрліктің қызметкерлерім мен осы елді мекендерге ауылдарға әсіресе ауылды елді мекендерге көбірек шығу, шығуға шақырған болар едім кемедегінің жаны бір халық қалаулысы бұлай деп біреуге күйе жағуды ойламайды керісінше бірлесіп әрекет етуді ұсынады себебі ауылды көркейтуге күш жұмылдыру ортағы іс екендігі айтпаса да түсінікті бірлік берікұлы қанат әбілдин динара кунафина қорытынды жаңалықтар